Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі дәрісіміз нөмір 9-шы дәріс. Дәрісіміздің тақырыбы мемлекет функциялары деген тақырыпты қарастыратын боламыз. Бұл жерде мемлекет дегенді мағынасын білдіріп айтатын болсақ, мемлекет дегеніміз өзіне тән басқару аппараты бар, қолында мәжбүрлеуші билікті шоғырландырған қоғамның ұйымдастырылған және басқарылатын арнайы саяси ұйымды біз мемлекет деп атаймыз. Аристотельдің айтуы бойынша мемлекет дегеніміз белгілі бір өмір сүру үшін жасалған қоғамдық одақты айтқан. Иммануэл Кант мемлекет деген көп адаммен олардың құқықтық заңдармен бірігуі дегенді айтқан болатын. Гуго Гродский деген кісі мемлекет деген ерікті адамдардың құқықтарын қорғау және жалпы пайда үшін құрылған жетілдірілген одақты айтады. Ал Сталин мемлекет үстем таптың қолындағы өзінің таптық жауларының қарсылығын басуға қолданылатын машина деп айтқан болатын. Одан кейін Иман Құл мемлекет еркін индивидтердің жариялық бөлігін құқықтық ұйымдастыру деп айтқан болатын. Осындай анықтамалар берген болатын мемлекет жайлы. Одан кейін қарастыратын мәселе мемлекет функциясы дегеніміз. Бұл жерде жаңағы енді үшінші мемлекеттік функцияның белгілері. Бұл жерде бірінші мемлекеттік қызметтегі маңыздылау бағыттардың ұқсастығын аспектілер нақтылы аясындағы жиынтығын айтамыз. Қоғам өміріндегі маңызы аясындағы мемлекеттің қалыптасатын тұрақты пәндік линиясын айтамыз. Одан мемлекеттің функциялары жергілікті түрде заңда белгіленеді. Одан кейін мемлекет негізгі міндеті мен мақсаты берілген кезеңде орындалады, белгілі бір кезеңде орындалады. Олар мемлекеттің әртүрлі көп жоспарлы қызметіндегі бір жағы және екінші жағынан мемлекет функциясын туғызады. Келесі қарастыратын мәселе, бұл жерде мемлекеттің функциясы дегеніміз не деген сұрақты жауап беретін болсақ, бұл жерде мемлекеттің алдында қойған мақсат міндеттерін жүзеге асыру басты бағыттарын мемлекеттің функциясы деп айтамыз. Одан кейін мемлекеттің функциясы бірінші ішкі және сыртқы функция деп екіге бөлінеді. Бірінші ішкі функциясын экономикалық, әлеуметтік, азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, экологиялық мемлекеттің құқық қорғау жүйесін жатқызуға болады. Сыртқы функциясы отанды қорғау, басқа мемлекеттермен өзара тиімді қарым-қатынас жасау. Одан кейін мемлекеттің мүддені халықаралық дәрежеде қорғау, жаһандық маңызы бар мәселе шешушісіне қатысу деген сияқты сыртқы мәселелерді қарастырады. Енді бұл жерде айта кететін мәселе ішкі және сыртқы функциясын құрметті оқушылар, сіздер жатқа білуіңіз керексіздер, яғни айыра білу керексіздер. Қандай функциялар ішкі функцияға жатады және қандай функциялар сыртқы функцияға жатады екенін айыра білуіміз керек. Одан кейін мемлекеттің ішкі функциясы дегеніміз не деген анықтама беретін болсақ, бұл мемлекеттің қызметінің негізгі бағыттары және оның негізімен әлеуметтік орнымен елдің ішкі өмір мақсатымен қамтамасыз етілген анықтама беріп кетуге болады. Одан кейін экономикалық функция. Бұл жерде оның мақсаты экономикалық міндеттерді шешу, оның негізгі әлеуметтік орнын, экономиканың және дамуының қамтамасыз етілуін
тіп қоғам өміріндегі сырт елдер мен экономика байланысты белгілейді. Мемлекеттің әлеуметтік функциясы. Бұл мемлекеттің барлық қоғам мүшелерінің жөніндегі өмір сүру жағдайын қамтамасыз етуге бағытталған қызметі, өндіріске қатыспауына, материалдық жағдайына, жасына, жынысына, денсаулығына қарамай көмек көрсету болып табылады. Яғни бұл мемлекеттің әлеуметтік функциясына жатқызуға болады. Одан кейін мемлекеттің құқық қорғау функциясы. Бұл жерде қорғау функциясы дегеніміз белгілі. Бұл жерде мемлекеттің барлық құқық субъектілерін заңды тәртіппен нақтылы және толық орындауына қамтамасыз етуге арналған қызметі. Сонымен қатар, сондай-ақ талап, профилактикасы, құқық бұзушылықтар күресіп, оны болдырмауға бағытталған. Яғни бұл профилактикалық шаралар, қылмыстың алдын алу және де осы қоғамдағы тәртіпті сақтау үшін жүргізілетін шаралардың барлығын осы мемлекеттің құқық қорғау функциясына жатқызуға болады. Одан мемлекеттің экологиялық функциясы, енді бұл жерде аты айтып тұрғандай экологиялық функциясы, бұл жерде жаңа бізді қоршаған әлем барлығымыз енді осы жер бетінде өмір сүргендіктен бізді қоршаған табиғатты қорғау әр азаматтың парызы, соның ішінде де үкіметтің де парызы болып табылады. Бұл жерде әр адам қоршаған ортаны қорғау, өзінде табиғатты ортаны қорғап, ағаштар егу мәселесі бар, және мусорларға өзіне қоқыстар тастаған кезде де оны тәртіппен барлығы тастау мәселесі, және осы таза ұстау барлығы адамдардың қолында екенін, осы сияқты функцияларды қарастырады. Және бұл нелер жаңағы әртүрлі мекемелердегі қызметтің реттеуіне байланысты ықпал жасауға бұл және мемлекеттің экологиялық функциясына жатқызуға болады. Мемлекеттің сыртқы функциялары. Бұл мемлекеттің негізгі әрекеттері бағытталған негізгі әлеуметтік орынмен және халықаралық мемлекетаралық қатынастарға мақсаттармен қамтамасыз етілген болады. Бұл жерде мемлекеттің сыртқы функциялары, яғни сыртқы мемлекеттердің байланысы, жаңағы сауда-саттық байланысы, саяси байланысы, әлеуметтік экономикалық байланыстардың барлығын осы мемлекеттің сыртқы саясатына функциясына жатқызуға болады. Одан кейін қорғану функциясы дейді. Мемлекеттің қорғану функциясы бұл барлығымызға белгілі. Әр мемлекеттің өзі әскері болады. Бұл әскер не үшін жалпы? Бұл және сыртқы жаудан қорғану үшін, және де басқа да қылмыскерлерден қорғану үшін, сыртқы қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін, мемлекетке қарсы бағытталған агрессиялармен күресу үшін, оның аумағында тұтастығы мен жаңағы дербестігін әскери осы қызметшілер қорғайды. Қорғау қызметіндегі әрекеттерін мемлекеттің қорғау функциясына жатқызуға болады. Сыртқы экономикалық функциясы. Бұл мемлекетіміздің бұған жатқызуға болады. Бұл мемлекеттің қызметі тиімді мемлекеттер арасында қарым-қатынас дамыту, халықаралық еңбек бөлінісуі, мамандандыру және мен өндірістік кооперативтарға айналдырғанда осы дамуы және көріністері бұл сыртқы экономикалық функциясына, яғни басқа мемлекеттердің байланысы, жаңағы тауар байланысы болуы мүмкін, білім саласында байланыс, медицина, көптеген өнеркәсіптік байланысы, осының барлығын жаңағы сыртқы экономикалық функцияға жатқызуға болады. Мемлекеттің дипломатиялық функциясы дейді, яғни бұл атайып тұрғаны дипломатиялық, және бұл әр мемлекеттің өз идеологиясы болады, бірақ соған қарамастан басқа мемлекеттермен ол тығыз байланысты болу керек. Өйткені әрбір тек қана Қазақстан мемлекеті алатын болсақ, бұл мемлекет тек қана өз бетімен ғана өмір сүре алмайды. Бұл мемлекеттің экономикалық дамуы да барлығы да сыртқы мемлекеттерге байланысты болады, көрші мемлекеттерге байланысты. Себебі біз олармен тығыз байланыстымыз. Ол мемлекеттерден біз көп қарап отқандай көптеген тауарлар келеді, және олармен тек қана тауар ғана
айырбастап қоймай сол мемлекеттерде мысалы көптеген қарым-қатынас инвестиция құйылып жатыр мысалы біздің ел мемлекетімізге басқа мемлекеттерден. Және ол білім саласында да болсын, жаңағы тек қана ол инвестиция тек қана бір ғана салаға ғана құйылмай, тек жан-жақты мысалы біздің басты өнеркәсіптерімізге де құйылып жатыр. Білім саласы болсын, медицина саласы болсын, өнеркәсіп, ішкі сыртқы ішкі жаңағы кіші шағын орта және бизнеске де құйылып жатыр. Осының барлығы жаңағы дипломатиялық функция жатқызуға болады. Енді бұл көрші мемлекеттермен дипломатиялық қарым-қатынасты күшейту бұл әр мемлекеттің өзінің мүддесі болып табылады. Осындай функцияны біз мемлекеттің дипломатиялық функциясына жатқызуға болады. Одан кейін айтатын мәселе әлемдік тәртіптің қолданушылық дейді. Енді бұл жерде бұл мемлекеттің бейбітшілік сақтауы, соғысты болдырмау, халықтың қыратын қаруларды жою, бактериологиялық, химиялық мақсатындағы ынтымақтастық қарым-қатынас туралы әрекеттерді жатқызуға болады. Одан кейін мемлекет бұл жерде унитарлық мемлекет функциясы, монархия, республика, мемлекет нысаны, саяси режим, басқару нысаны, құрылым нысаны, демократиялық саяси режим дейді. Мұның барлығында құрметті оқушылар, бұның барлығын алдыңғы тақырыпта өткен болатынбыз, барлығымыз білеміз унитарлық мемлекет қандай мемлекет екеніміз, яғни Қазақстан Республикасына унитарлы мемлекетке жатқызуға болады. Мемлекеттік функциясы сіздерге айтып өттім. Монархия дегеніміз жаңағы бұл бір ғана басшының ғана басқарып елдің одан әрі жаңағы ұрпақтарына берілетін биліктің бір жүйесі. Республика деген барлығымыз білеміз, мемлекет нысаны барлығын өткен болатын. Сол себепті сіздерге оны қайта айтпауды жөн көрдік. Одан кейін енді қорытындылайтын болсақ, құрметті оқушылар, бұл жерде жалпы мемлекеттің функциясы өте көп көріп отырып, енді осының басты сіздердің білулеріңіз керек, және ішкі және сыртқы функциясын айыра білуіміз керек. Оның ішінде бөлінеді, және экономикалық, әлеуметтік бар, медициналық бар, қорғану функциясы бар, дипломатиялық бар, экологиялық, әлеуметтік. Осының барлығын шама келсе жатқа білгеніміз дұрыс. Назарларыңызға көптен көп рахмет.